Қыздар, қалайсыңдар? Бүгін қалаға барып келдім. Мен сияқты қуатындар бар ма? В общем, келсем, үйге келсем, қызым сықитып үй жинап, шайын қойып қойды. Қазір шай ішеміз. Мына жерде, короче, былай болған ғой: бір қаймақ аламын деп, мә, үш қаймақ әкеліп келгенмін ғой. «Мама, неге не қаймақ толтырып алғансың?» – деп қызым түсінбей қалды. Сонда барып бар ғой, есімді жиып тұрмын. Оған не, вообще бар ғой, үш қаймақ алғанымды біліп тұрған жоқпын. Үлкенін, кішкентайын, еще мына түрін алып тұрмын ғой. Мен вообще бүгіндікі бар ғой, басым дейтін дым жасамаған. Соны дейтін үйге келгенде барып қарап тұрмын ғой. Оған дейін мен андай даже кассада үш қаймақ алып отырғанымды білмейді екенмін. Сондай болады ма, қыздар, сендерде? Представляете, вообще бар, басым дым жасаған жоқ. Мына жерде киви алдым. Қызым айтып жатыр: «Мә, шоколад алмаппын ғой, киви в шоколаде жасау керек еді», – деп. Брокколи алдым, айран, анау мынау бәрін айт та, бірін айт. Қыздар, бар ғой, мен бүгіндікі неге сондай есім ауысып қалғанын, өзім ауыш болып қалғанын түсінбей қалдым да. Короче, қызық болды. Сонымен сөйтіп